Павлодар облысының Майқайын кентінде төтенше жағдай жарияланды. Суық сумен жабдықтау құбырындағы ақауды жою әзірге мүмкін болмай тұр. Жөндеу жұмыстарына барлығы 119 адам мен 48 техника жұмылдырылған. Мамандар құбыр суы қатып қалған учаскелерді анықтап, оларды бу генераторлармен жылытуға кіріскен. Апатқа байланысты Майқайын кентіне су төмен қысыммен беріліп жатыр. Тұтыну көлемі тәулігіне 250 текше метрден аспайды. Ал резервуарлардағы су орын толтырып отыру үшін 10 техника жұмылдырылыпты. 23 ақпанда Баянауыл ауданының әкімдігі арнайы комиссияның отырысын өткізіп, Майқайын кентінің аумағында техногендік сипаттағы төтенше жағдай жариялау туралы шешім қабылдады.